Өздеріңізге мәлім, елімізде ескі көше атаулары қайта жаңғыртылуда. Ақмола облысы Бурабай ауданының орталығы Шучинскте өзгеріс бар. Қаладағы көшелердің біріне әдебиет әлемінде өз қолтаңбасын қалдырған ақын Марфуға Бектемірованың есімі берілді. Толығырақ өңірдегі тілшіміз баяндап береді. Көшенің ашылу салтанатына орай мерекелік шара ұйымдастырылды. Оған ақынның жақындары мен зиялы қауым өкілдері жиналды. Салтанатты шара басталмас бұрын қаламгердің еңбектерінен көрме ұсынылды. Онда ақынның 30-дан астам кітабы мен жинақтары ойылған. Редакторлықпен айналысқан шетел жазушылары, оның ішінде міне Рим ақыны Овидийдің Туған жер, Көрнек тым деген өлеңі бар. Сонда іс шара жасадық. Соңғы екі жылда мораторий болды да, көп ауыстырған жоқпыз. Біз оның алдында 74 көшенің атын ауыстырдық бір рет, одан кейін тағы да 30, 100-ден асып кетті көшенің атын ауыстырдық. Марфуға Бектемірова туған өлкесін тебірене жырлаған ақын. Автордың соңында көңіл әуендері арман қанатында, қарлығаш атты ұжымдық жинақтарымен жанары жәудір дүние, айдыным менің ғашық жүрек сияқты еңбектер қалды. Ақынның жары Есенгелді Сүйінов игі істің жастарға берері көп дейді. Өскелең ұрпақты әсіресе мектепте оқып жүрген оқушыларды өзінің тарихын білуге, өзінің атақты адамдардың өмірін үлгі алуға қазақстандық патриоттыққа тәрбиелейді. Сондықтан да бұл жұмыс ары қарай өзінің жалғасын таба беруге тиісті. Емелян Пугачев көшесін сол қазақтың үлкен шетшелерге де белгілі ақыны, талантты ақыны Марфуға Бектемірованың есімімен аталып аудандық мәслихаттың шешімі шықты, аудан әкімінің қаулысы шықты. Бұл жалпы алғанда жергілікті тұрғындардың, жергілікті халықтың талап-тілегіне сәйкес жасалған үлкен игі шара. Былтыр мектеп оқушылары қала көшелерінің атауларын тұрғындар арасында талқыға салу үшін түрлі бейне жазба түсіруді қолға алған. Олардың ішінде репортаж түсіріп, ғылыми жоба жазғандар да бар. Соның бірі ақын білім алған мектеп гимназиясының оқушысы Мадина Естаева. Көбінесе адамдар біле бермейді, көшенің аты неге ауысқанын, кімнің атына ауысқанын, бірақ оның барлығын білуіміз тиіс, себебі ол біздің тарихымыз. Біздің осы ғылыми жобаның барысында өзіміздің Instagram парақшамызды ашқан болатынбыз. Ол жерде қаншама оқырмандарды жинап, күнде әр көшеге 20-дан 30-дан астам көшелерге репортаждар дайындап, өзіміздің оқырмандарымызды комментарияларда тыңдап, осыны біз ойға талқыладық. Соның арқасында қазір біз көптеген қорытындылар көріп жатырмыз, және де болашақта үлкен жетістіктерге жетеміз деген сенімдемін. Шучинск қаласында 2000-ға жуық көше атауы бар. Идеологиялық тұрғыдан ескіргендері өзгертуді қажет етеді. Дегенмен кейінгі кездері оң үдеріс байқалады. Ақын атына берілген көше соның бір дәлеліндей.